Пеноблоктан салдық. А мына темірді былай сваркаледік, міне, тұрған тұр. Ал төбеге былай келіп тұр, міне. Енді бұл жерде мынау менде газбен жылытам үй, нені, теплицаны. Газге мынандай не болмаса, рұқсат бермейді екен үй. Соған мынау теплицаның ішінен салып жібердім да мен. Жаман жер негізі. Мынаның артында бос жер бар еді, сол жерге салу керек еді. Соған мынау бір 9 квадрат жерді иелеп қалды. Оның несі жоқ қалған. Міне, общий 40 метр. Жартысы ке жартысынан азы жабылып болды. Бүгін 16 декабрь. Міне, алыстан қарасақ, осылай.